Тәуелібай жерінде, Үшқұдық қаласында тұратын ақын жерлес інім Ахметов Қайратты бүгінгі туған күніменен шын жүректен құттықтаймын. Қайратқа ұзақ ғұмыр, отбасына амандық тілеймін, жұмысына творчестволық табыстар тілеймін. Тәуелібай жерінде атқарған істеріңе қуанып, марқайып, алыста жүрсек те қуанып отырамыз. Айналайын Қайратжан, сенің алар асуың әлі де алда. Биіктің ең биік шыңына шыға бер. Еліміздің қамқор ұлдарының бірісің. Сенімен алыста жүрсек те мақтанамыз. Тәуелібай елінің атын шығарып, қуанта бер. Кірпіш болып елге қалана бер. Үлкен кісілердің ақ батасыменен сусындап, өсіп өне бер. Сәлеммен тілек білдіруші алматылық жерлес әпкең Роза Бейбітқызы Бекарыстанованың құттықтауын қабыл алғайсың.